Мәңгілік ел дегеннен шығады. Абылайдың дүниеден өтер сәтінде Бұқар жырау қоштасуға келіп, хан ием, не арманың бар деп сұрапты. Сонда Абылай үш арманым бар. Біріншісі, елім мал емшегін емген ел еді. Аяғына дейін жер емшегін емгізе алмадым. Қала, кент сала алмадым. Екіншісі, елімді бейбіт өмірге жеткізсем деп едім. Менің тұсымда қан көп төгілді. Соған өкінемін. Егер мен жаудың қанын төкпесем, ол менің қарымды төгетін еді. Үшінші арманым, елімде телімен тентек көп болды. Бастарын біріктіру қиынға түсті деген. Әрине, қайғысыз ұйқыұйықтатқан, қайырусыз жылқы бақтырған заман сыйлаған мен ауыз біліктің болмауынан Абылайдың көп арманы орындалмады. Қазақ елі Абылай өмірден өткеннен кейін де талай тауқыметті тартты. Ырысын қашырған алауыздықты, баспасына бей болған өңкей қиқым заманды, ұлттық болмысымызды жоймақ болған тоталитарлық саясаттың тепкісін көрді. Алайда айбарлы Абылай аңсаған асқақ арманға бүгінгі ұрпақ жетті. Тәуелсіз сарабдал президенті, сара саясаты, еңселі елордасы, ата заңы бар зайырлы мемлекет. Жолдағы оралайық. Саяси құжатта мемлекеттің басшысы денсаулық сақтау саласында алғашқы медициналық санитарлық көмекті дамытып, міндетті медициналық сақтандыру мәселесін енгізуді тапсырды. Бұл өзі қалай іске асырылады? Халықаралық тәжірибе не дейді? Гүлжан Мархабай зерделеп көрсін. Халық денсаулығы елдің экономикасы үшін негізгі фактор. Әлсіз медицина мен озық отыздыққа ілігеміз деу әбестік. Мемлекет денсаулық сақтау саласына триллиондар бөлгенмен миллиондаған азаматтардың салғырттығы саланың дамуына сау салып тұр. Біздің азаматтар өз денсаулығын ойламайды. Ө, барлығын қолдарын сілтей салады. Үкімет бар, ауырсақ. Үкімет көмектеседі. Ең бай деген мемлекеттердің өзінде тегін медицина деген ұғым жоқ. Міндетті медициналық сақтандыру озық елдердің тәжірибесі. Мемлекет, жұмыс беруші және қызметкер. Осы үш тағаны үшін ортақ жауапкершілік денсаулық. Осы үштік үздіксіз жұмыс істесе ғана медицинамыз үздік болады дейді мамандар. Үш жағымыз тең болатын болсақ, біздің денсаулық сақтау саласында біздің салауатты өмірімізді жоғарылайды. Егер біз өзіміздің азаматтарды кішкене ойландыратын жағдайға келейік десек, олар өз денсаулығының фондына ақша салу керек. Ал өзі ай сайын ақша төлеп отырса, ол кішкене ойланады. Осы жақтан міндетті медициналық сақтандыру жүйесін Қазақстанда болғаны керек. Міндетті медициналық сақтандыруды енгізсек, бұл бір жағынан осы денсаулық сақтау саласына мемлекеттік қаржыландыруды дұға түсетін жаңа салмақты азайтар еді. Екіншіден, мынау азаматтарымыздың сапалы қызметтерін алуына мүмкіншілік береді деп ойлаймын. Қазір елімізде ерікті медициналық сақтандыру жүйесі жұмыс істеп тұр. Бірақ бұл жүйемен ұлттық компаниялар мен ауқатты фирмалардың қызметкерлері ғана сақтанып отыр. Оның өзі 2-3%-дан аспайды. Ерікті медициналық сақтандыруға ұлттық компаниялар мен ауқатты жақсы кәсіпорындар мен жеке тұлғалар ғана қол жеткізеді. Сақтандыру компаниялары да қорлар өсуші еді, егер міндетті медициналық сақтандыру болса. Кейіннен денсаулық сақтау мекемелерінің арасында бәсекелестік пайда болып, олардың халыққа қызмет көрсетуінде де сапасы өседі. Біріккен ұлттар ұйымының тізімінде 200-ге жуық ел бар болса, соның 160-ы осы жүйемен жұмыс істеп келеді. Міндетті медициналық сақтандыру әлеуметтік ынтымақтастық принципін қалыптастырады. Яғни бай адам кедей үшін, жас кәрі үшін, дені сау адам науқас үшін ақша төлейді. Басқа сақтандыруға қарағанда бұның мақсаты да мәнінде бөлек. Сақтандыру полисі қолыңызда болса, қай ауруханаға барғыңыз келеді, қай емханаға барғыңыз келеді, соған баруыңызға болады. Пенсионерлер, соғыс ардагерлері, балалар дегендей оларды үкімет қаражат тартуға тиіс. Оларға полисті үкіметтің қаражаты арқылы бөлінетін болады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы 191 елдің денсаулық сақтау саласын жете зерттеп, ең үздік деп Францияны таныды. Ал осы француз халқының 80%-ы міндетті сақтандырумен қамтылған. Бұл елде міндетті медициналық салымдар жалақының 16%-ын құраса, бұл көрсеткіш Италияда 12, Нидерландыда 9, Жапонияда 7, Германияда 6%. Мамандар біздегі бұл көрсеткіш 3%-дан төмен болмауы керек деп отыр. Қазір халықтың жағдайы жақсы. Мысалы айтайық, 3%-ын ғана ай сайын сол осы қорға беріп отырсақ, ол 3000 теңге. 3000 теңге деген не бүгін? Бір рет сол мейрамханаға барып отыруға 3000 теңге
жете ме жетпей ме. Көлік сақтандыру бар, жаңағы ерікті түрлер бар, жаңағы өзінің мүлкін сақтандырып жатады. А бірақ неге халық, біздің халық өз денсаулығын сақтандырмайды? Соған әрине үлкен жаңағыдай шаралар өткізіп, халыққа соны түсіндірсе, жаңағыдай біздің әл-ауқатымыз қазір жақсарып жатыр ғой. Халқымыз да өз денсаулығына бет бұрып, алдыға ұмтылыс жасауға тиісті деп ойлаймын. Науқан басталды да, денсаулық сақтау министрлігінде жұмыс тобы құрылды. Ол топ өзгелдердің тәжірибесін зерттеп, елеп екшеп, тиімдісін таңдайды. Оған жиналған қаражаттың жаңағы ұрланбауына, ол қаражаттың тиімді жұмсалуына, сол медициналық қызмет көрсетудің сапасына жетуіне мүмкіншілік беретіндей модельді енгізуіміз керек. Міндетті медициналық сақтандыру біз үшін таңсық емес. 90-шы жылдардың ортасында бізде мұндай тәжірибе болған, бірақ сәтсіз аяқталды. Бұл жолғы талпыныстан халықтың да үміті зор. Керек олдың бүгін дүние жүзінде кіргізілген ғой. 90-шы жылдар болды ғой, бірақ сол уақытта дұрыс енгізілген жоқ. Көп адамдар қамтылмады. Дұрыстап зерттеу керек. Адам өз ойламаса, денсаулығын кім ойлайды? Дұрыс нәрсе, егер адам ауырып қалса, далада қалмайды, ешкім жұмыстан шығармайды, өзі жиған ақшаға емделеді, жұмыс берушіге де ыңғайлы. Қызметкерлер денсаулығына байланысты жалған анықтама жасатпайтын болады. Мемлекет басшысы биылғы жолдауында денсаулық сақтау саласының қызметкерлерінің жалақысы келер жылдан бастап 28% көбейетінін айтты. Жаңа міндеттер қойды. Саламатты өмір салтының орнығуы, медицинаның дамуы қазақстандықтардың өмір сүру ұзақтығын 80 жасқа дейін арттырады. Орташа өмір сүру ұзақтығын 80 жасқа жеткізуді тек қана біз медицинаға артып қоюымызға болмайды. Ол жаңағы айтқандай үш жақты жауапкершілікті көздейді. Егер біз президент айтқандай 80 жыл орташа жас болу керек десек, тек қана осы міндетті медициналық сақтандыруды кіргізуіміз керек. Қазақ медицинасы қауқарсыз емес, енді үздіктермен үзеңгілесетін кезең туды. Бастама жаман емес, нәтижесін уақыт көрсетер. Гүлжан Марқабай, Дидар Елеуов, Ерасыл Құрманғалиев, Апта Кезет.